пел мемлекеттік органдардың шешім қабылдауын жеделету бойынша шаралар қабылданады. Құжат айналымымен есеп азаяды. Халығын не құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасына сәйкес үкіметпен әкімдіктердің азаматтармен қарым-қатынасын одан әрі дамыту ерекше назарда болады. Бұны премьер-министр айтты. Әлихан Смайылов Қазақстан президенті жанындағы реформалар жөніндегі жоғары кеңес төрағасының орынбасары сэр Сума Чакрабартимен кездесті. Тараптар ел экономикасының түрлі секторларын дамыту, мемлекеттік басқаруды реформалау және коммуникация саласын нығайту бойынша халықаралық сарапшылардың ұсыныстарын талқылады. Бұдан бөлек салық пен бюджет кодекстерін әзірлеу және реформалар жөніндегі жоғары кеңестің осы жылға арналған жұмыс жоспары қаралды.